біз кезігетін қозғалыстың бір түрі периодты қозғалыс бұл период ретінде танымал белгілі бір уақыт интервалы өтісімен қозғалыс сәйкес бірізділікпен қайталанат дегенді білдіреді біз үнемі кезігетін периодты қозғалыстың ерекше түрі гармоникалық тербеліс деп аталады гармоникалық қозғалыстың өшпейтін идеалды жағдайын қарастырайық Серппеге ілінген дене қозғалыстың осы түрімен қозғалады тербеліс белгілі бір нүкте айналасында болып жатады ол нүкте тепетеңдік күй деп аталады егер дене жоғары не төмен қарай ауытқымайтын болса онда дене осы тепетеңдік күйде қозғалысыз тұрады ал денені ауытқытып жіберсек ол лезде тепетеңдік күйіне оралады дене орын ауыстырған нүктеден тепетеңдік күйге дейінгі қашықтық X әрпімен белгіленеді дененің тепе күйінен ең үлкен ауытқу тербеліс амплитудасы деп аталады және а әрпімен белгіленеді толық бір тербеліс жасауға қажет уақыт тербеліс периоды деп аталады және ол т әрпімен белгіленеді тербеліс периодына кері шама яғни бірлік уақытта болған тербеліс саны тербеліс жиілігі деп аталады ол герцпен өлшенеді